Дәл қазір еліміз аймақтарында ұлттық бірыңғай тестілеудің екінші кезеңі жалғасып жатыр. Елордадағы тестілеу пункттерінің біріне премьер-министрдің орынбасары Бердібек Сапарбаев барады деп күтілуде. Жоғары лауазымды шенеуніктің тестілеудің өту барысын қалай қадағаланғанын және оның пікірін келесі хабарымыз барысында айтамыз. Сондай-ақ бүгін парламент сенатының жалпы отырысы өтеді. Ол жерде 5 мәселе қаралады деп күтілуде. Атап айтқанда мәжілісте мақұлданған Байқоңыр ғарыш айлағындағы Бәйтерек ғарыш зымыран кешенін құру туралы келісімді ратификациялау мәселесі талқыланады. Сондай-ақ Каспий теңізінде төтенше жағдайлардың алдын алу және оларды жою саласындағы ынтымақтастық туралы заң жобасы талқыға түседі. Жоғарғы палата отырысынан біздің тілшіміз Индира Бегайдар 12:30-дағы жаңалықтарда тікелей ақпарат беретін болады.